Парақорлық Ақжайықта да тіркелді. Батыс Қазақстан облысында салық қызметкеріне қатысты қылмыстық іс қозғалды. Қалалық басқарманың бас маманы өз серіктесімен бірге пара алу кезінде ұсталған. Олар кәсіпкердің серіктестігін жоюға көмектескендер үшін 1 миллион 800 мың теңге сұраған. Тергеу кезінде бұдан басқа да заң бұзушылықтар анықталды. Салық басқармасының қызметкері жеке серіктестіктің атынан әрқайсысы 430 мың теңгеге жалған есеп фактураларын сатып келген. Нәтижесінде мемлекет қазынасы 151 миллион теңгедей түсімнен қағылған. Енді қолға түскендерге жалған кәсіпкерлікпен айналысқан үшін де айып тағылды. Осы тұлғаларға қатысты біздің департаментпен үш қылмыстық іс қозғалды. Ол пара алу кезінде делдалдық және жалған кәсіпкерлік қызметін жүзеге асыру. Қазіргі уақытта тергеу амалдары жүргізілуде.